Саламатсыздар, құрметті көрермендер. 6-шы сеп, 6-шы сынып математика атамалары баспасы. Жұлдызшаның орнына тиісті цифрларды қойып, біріншісінде 9-ға еселік сандарды жазу керек, екіншісінде 3-ке еселік сандардың ең кішісін жазу керек. Біріншіден бастап шығарайық. Сонымен 5-шы сыныпта 9-ға бөлінгіштік белгісі айтылған. Егер санның цифрларының қосындысы 9-ға бөлінсе, сол санның өзі де 9-ға бөлінеді. Демек, мына жұлдызшаның орнына біз цифрларды қойғанда берілген 3 таңбалы сандардың цифрларының қосындысы 9-ға бөліну керек. 6-ға 7-ні қоссаңыз 13, 13-ке жақын 18 сан, демек, мында 5-ті қойсақ, 13-ке 5-ті қоссақ 18 шығады, 18 9-ға бөлінеді. Демек 567-нің өзі де 9-ға бөлінетін болады. Келесі 9 мен 2 цифр бар, қосса 11, 18-ге бізге 7 жетпей тұр. Демек жұлдызшаның орнына 7-ні қоямыз. Келесі 8-ге 7-ні қосамыз, 15, 15-ге 3-ті қоссақ 18 шығады, 9-ға бөлінеді сонда. 8, 7, жұлдызшаның орнына 3-ті қоямыз. Байқап отқанымыздай, 18 шығу керек бізде цифрлардың қосындысы. Егер 3 таңбалы болғанда, келесі 8-ге 2-ні қоссаңыз 10, демек 8 жетіспей тұр. 8, 8 жұлдызшаның орнына 2, 882. 9-ға 6-ны қоссаңыз 15, 18 шығу үшін 3-ті қоюымыз керек. 9, 36 болады сонда. 46 жұлдызшаның орнына 6-ға 4-ті қосса 10, демек 8-ді қоямыз. Сонымен жұлдызшаның орнына сандарды қойып шықтық. Келесі екіншісінде 3-ке еселік сандардың ең кішісін жазыңдар делінген. Енді мұнда цифрлардың қосындысы біріншісінде 1-ге 0-ды қосамыз. 1, демек ең жақын сан 1-ге 3-ке бөлінетін 3 саны, демек мұнда 2-ні қоямыз. 120. Мұнда басқа санды қойсақ та 3-ке бөлінетін сан шығуы мүмкін. Мысалға 2-ні қойсақ 3 шықты, мысалға 5-ті қойсақ мұнда 6, 6 3-ке бөлінеді, демек 150-де 3-ке бөлінеді. Тағы сол сияқты 9 шығу үшін мұнда 8-ді қойсақ та болады, 180 3-ке бөлінеді. Бізге бірақ 3-ке есе сандар ең кішісін жазыңдар делінген, демек 120 жазамыз. Мұнда байқасақ 2-ке 1-ді қоссақ 3, 3-тің өзі 3-ке бөлінеді, демек мұнда 0-ді қойсақ цифрлардың қосындысы өзгермейді. Сонда 201. 3-ке де цифрлардың қосындысы 3-ке бөлінсе, санның өзі де 3-ке бөлінеді. Мұнда 3-ке 5-ті қоссақ 8, 8-ге ең жақын сан 3-ке бөлінеді 9, демек мұнда 1-ді қоямыз. 351 шығады сонда. Келесі 3-ке 1-ді қосамыз 4, 4-ке ең жақын сан 3-ке бөлінетін 6, демек мұнда біз 2-ні қоямыз. 210 шығады сол. Мұнда 4-ке 5-ті қоссақ 9, 9 3-ке бөлініп тұр, демек мұнда 0-ді қоямыз. Келесі 8-ге 3-ті қоссақ 11, 3-ке бөліну үшін 12, бір саны жетіспей тұр. 831 болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.